Жадыра Юсупова бір реттік әлеуметтік көмек алуға құжат тапсырған. Екі балалы жалғыз басты ананың кішкентайы әлі жасына толмаған. Оған берілетін ай сайынғы 19 000 теңгені отбасы мүшелеріне шаққанда 5050 теңгеден асып кетеді. Талапқа сай бұл отбасыға көмектің бұл түрі тағайындалмайды. Мен 101 000-қа тапсыр деген. Менің қызымның долгодиясы жетіп тұр деп маған шықпақшы. Неге шықпайды? Неге шықпайды десем, бір айлық долгодиясы жетіп тұр сіздің дейді. Қазір мен мектепке барады, қызымға киімі жоқ. Қалай киіндіремін? Мысалы да, үйде жейтін тамағым да жоқ. Сіз мен қызымды 9 айында приемге салдырды. Мысалы, 3 айдан бері мен бәлінсінде жатыппын. Жағдайы төмен отбасыларға мемлекет тағайындаған 101 000 теңгені алудың шартына сәйкес бір үйге кіретін ай сайынғы кіріс отбасы мүшелеріне шаққанда 5050 теңгеден кем болуы тиіс екен. Тек 4 жағдайда шәкіртақы алатын студенттер, алтын және күміс алқа иегерлері отбасында 4 немесе 5 баладан асқан жағдайда және 18 жасқа дейінгі мүгедек баланың алатын жәрдемақылары есепке алынбайды. Енді қазіргі таңға бізде барлығының қоятын бір жасқа дейінгі бала күтіміне доходқа табыс көзіне есептелмеу керек дейді. Ол бізде есептеледі. Қазір бізде есептелмейтін тек шәкіртақы, стипендия дейді. Алтын алқа, күміс алқаның ақшасы 16160 и және де 4-5 баланың ақшасы 10504 теңге. Және де бала мүгедегінің 18 жасқа дейінгі сол мүгедектігі есептелмейді. Оның қараушы ретінде 31500 алынатын ол есептеледі. Алимент есептелетін зейнетақы, айлық табыс, сол табыстардың барлығы табыс көзіне есептеледі. Басқарма өкілдері әкімдік тарапынан бекітілген талаптармен тұрғындар келіскісі келмей айқай шу шығарған дейді. Бұл жағдай өз кезегінде жауаптылардың жұмысына да кедергісін келтіріп отыр. Қалай дегенмен рет-реттік төленетін қаржылай көмек қаладағы ең мұқтаж отбасыларына ғана тиесілі. Ақерке Нарқұлова, Давран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.